Бүгін елбасы 100 жаңа есім жобасының жеңімпаздарымен кездесті. Президент алқалы жиында ел дамуына зор үлес қосқан азаматтардың жетістіктерін ерекше атап өтті. Игі тілегін жеткізді. Тағылымы мол бастамаға елбасының өзі мұрындық болды. Ал ұлтымыздың алтын қорына енетін тұлғаларды анықтауға мұқым ел болып атсалысты. Арнайы порталда дауыс берілді. Ғаламторда онлайн іріктеу кезеңінен 2000-нан астам үміткердің ішінен 102 жеңімпаз анықталды. Ұпайы алғашқы жүздіктен сәл ғана төмен шыққан 2 үміткер де тізімге қосу туралы шешім қабылданды. Бұл жобада 340 мыңнан астам қазақстандық өздері таңдаған тұлғаларға 1 миллион 376 мың дауыс берген. Что новых лиц Казахстана, которые выросли за 26 лет нашей независимости? Это вы. Я знаю, что вы прошли через 3 тура конкурса. Было интернет-голосование за вас. За, против. Выбрали вас. Я смотрел. Вы уникальны. Независимость дала вам возможность показать свои возможности, расцвести вашему таланту, проложить путь в будущее. И самое главное, стать примером для молодежи, которая будет идти за вами следом. Вот так. То есть вы доказали, что талант – это и есть труд. Никогда человек не должен жить без мечты. Иметь в голове мечту и двигаться к этой мечте. Осы 100 жаңа есімге кіргенімен мен өте қуаныштымын. Себебі бұл деген енді үлкен дем беретін, үлкен жігер беретін жаңадай байқау деп мен солай түсінемін. Болашақта да енді талай-талай жеңістер болады. Талай-талай балдарымызға, мысалға, жарқ келтіреміз. Я болмаса, өмірлерін сапасын өзгертеміз деген мен соған үлкен үміттемін. 100 жаңа есім форумына қатысуына өте қуаныштымын. Еліміздің таңдауымен, еліміздің дауыс бергенінің нәтижесіменен, елбасымыздың бекітуімен 100 форумның қатысушысына қосылғанына мен үшін үлкен мәртебе. Елбасы бәсекеге қабілетті болу керектігін айтты. Тек алға ғана ұмтылып тоқтамау қажет. Өмір ағысқа қарсы жүзгенмен тең. Бір сәт кідірсең суға кетесің. Қазір сандық технологиялар күн сайын жетілген заман. Сондықтан адам сана сезімін өзгерту керек. Рухани жаңғырудың көздегені осы. Президент бағдарламаның әрбір бөліміне тоқталып, ондағы басым бағыттарды тағы бір мәрте қаперге салды. Бағдарламаның жетістіктері де жоқ емес. Туған жер жобасы аясында қалталы азаматтардың демеушілігімен елімізде 720 нысан іске қосылды. Оның жалпы құны 350 миллиард теңге. Осыған мән берген Нұрсұлтан Назарбаев бұл жалпы елге қол ұшын бергенмен тең деді. Бүгінгі мереке иесі айтулы күннің маңызына да тоқталып өтті. Мен үшін 2 туған күн бар. Біреуі өзімнің туған күнім. Өздеріңіз білесіңдер. Ол 6 шілдеде болады. Екінші туған күнім 1 желтоқсан. Бүкіл халық болып, тұңғыш рет қазақ елі, Қазақстан халқы президент сайлаған кез. Мен сол сынға түсіп, тұңғыш рет сол жерде жеңіске ие болып, 90%-дан артық халықтың дауысын алып, содан бері міне бүгін 26 жыл өтті. Сендер көпшілігің жассыңдар менен. Оның ар жағында не болғанын айтып жатсақ көп әңгіме айту керек, бірақ та сол кезең менен қазіргі кезең екеуі екі эпоха.